Дауыс беру кезінде спорт майталмандары белсенділік танытты. Қажымұқан атындағы орталық стадионда орналасқан нөмірі 90-шы сайлау пунктінде Ордабасы футбол клубының ойыншылары дауыс берді. Сондай-ақ сайлау пунктінің алдына теңбілдовшылардың фанаттары жиналып, көмірлерінен қолтаңба алды. Әдетте спорт майталмандары жарыс өткізетін Қажымұқан атындағы орталық стадион бүгінде сайлау пункты. Мұнда нөмір 90-шы сайлау учаскесі орналасқан. Өздеріңіз көріп тұрғандай келушілердің қатары да қалың. Ордабасы футбол командасының спортшылары бүгінгі сайлауда белсенділік танытуда. Сайлауға қоғам қайраткерлері, спортшылар, қазақстандық жұлдыздар қатысып жатыр. Ел тарихындағы маңызды оқиғаға спорт өкілдері де атсалысып, саяси науқанды қыздыруда. Сайлау учаскесіне таң азанымен келген Самат Шәмші, Тимурбек Закиров, Қажымұқан Төлепберген, Сағдат Тұрсынбай және Бекхан Шайзада елдің ертеңі үшін өз таңдауын жасады. Бүгін командамызбен келіп, Қазақстан Республикасының сайлауына келіп, өз таңдауымызды жасадық. Қателеспедік деген ойдамыз. Осы сәтті пайдаланып, бүкіл қазақстандықтарды, соның ішінде Шымкент қаласының тұрғындарын, Ордабас командасының жанкерлерін сайлауға шақырамыз. Әр сайлауда келіп, өз дауысымды беріп, қатысып келіп. Бұл да бір тарихы. Осы сайлаудан кейін бұйырса, Қазақстанымыз көркендеп, көркейіп, алға дамиды деген сенімдеміз. Нөмірі 90-шы сайлау пункты жұмысын әдеттегідей әнұраннан бастады. Мұнда 1967 сайлаушы тіркелген. Қазіргі таңда келушілердің нөпірі де көп дейді учаске төрайымы. Сондай-ақ 6 бақылаушы сайлау барысын бақылауда. Біздің сайлау учаскесінде 1967 сайлаушылар бар. Сайлау учаскесі 6-да келіп есікті аштық. Одан кейін дайындық жұмыстары жүргізілді. 6:30-да урналарды пломбалады. Сағат 7-ден гимн ойнатылып, сайлаушыларға есік ашылды. Қазіргі таңда 14 сайлаушы дауыс берді. Соның ішінде Ордабасы футбол командасының спортсмендері келіп, өзінің азаматтық міндетін атқарып, дауыстарын беріп кетті. Ол кісілер үлкен рахмет. Дауыс беруге қатысқан футболшыларды учаске алдында жанкүйерлері күтіп алды. Олар өз кумирларынан қолтаңба алып, бірге доп тепті. Халық таңдауымен таразыланатын бұл сында еліміздің дамуы үшін артылар үміт көп. Сондықтан әрбір азаматтың дауысы маңызды дейді спортшылар. Нұрлан Паизов, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.